Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Астана, Қарағанды, Балқаш, Алматы аралығында тас жолдар жөнделуде. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жол құрылыстарының барысын бақылап шықты. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталды. Қарағанды аймағы бойынша жылдың маңызды емтиханын тапсырушылардың орташа балы 81,9% құрап отыр. Жүректен шыққан әнді қолмен жеткізе білетін меруерт ансамблі Дельфи ойындарында топ жарды. Толығырақ бүгінгі жаңалықтарда. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша орталық пен оңтүстік өңірлердің дәлізін жалғастыратын жолдарды жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Облыс әкімі жол құрылысының барысын өзі бақылап шықты. Тас жолдарды жөндеу жұмыстары Астана, Қарағанды, Балқаш, Алматы аралығында жүргізілуде. Алдымен аймақ басшысы Баймырза Теміртау жолдарының құрылысымен танысты. Тас жолдың бұл бөлігіне 10,5 миллиондай қаржы бөлінген. Сонымен қатар бұл жолда бір жерасты өткелі мен 38 су құбыры өткізілмек. Аймағымызда Астана көре жолында Теміртауға дейінгі жол қайта жөнделуде. Бағдарлама аясында бұл шараға 26 миллиард теңге бөлінген. Қарағанды облысында үлкен құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Анар станциясынан бастап Теміртауға дейін 93 шақырым қашықтықта жұмыстар жүріп жатыр. Жұмыс тәулікте істелінген. Барлық жұмыс кестесі бойынша істеліп жатыр. Графиктен қалыватқан жоқ. Ал күре жолдың бойында Ошағанды ауыл тұсында қонақ үй, асхана, техникалық қызмет орталығы сияқты бірнеше нысандар салынбақ. Бұл құрылыстарға 400 мың теңгеден астам қаржы аударылып, 2017 жылы аяқталады. Жол бойындағы салынатын қызмет көрсету орталықтары елді мекендердің жанында халық жиі жүретін орындарда жүзеге асырылады. Құрылыс нысандары конкурс арқылы атқарылмақ. Жобалау жұмыстары шілденің ортасына дейін аяқталады. Облыс әкімі жүргізілетін құрылыстар ұлттық стандартқа сай болуын тапсырды. Дорога вот, она не только, она и оставила после себя в том состоянии, по крайней мере, или лучше, чем было, когда мы принимали эти дороги. Осакаровка ауданы аймағындағы жол құрылысының 24 шақырымы атқарылды. Бұл жолдарға 3 тас жол жалғасады және 6 көпір, 37 су құбыры өткелі салынады. Нұрмұхамбет Әбдібековтің айтуынша, жүргізіп жатқан жөндеу жұмыстары Астана-Алматы аралығындағы тас жолды қосады. Бұл құрылыс инфрақұрылымды дамыту Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша орындалуда. Осынау жолдар республикалық деңгейде атқарылатындықтан бар шаруа сапалы әрі уақытында жүзеге асыру қажет. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мүлікті жария етуге байланысты іс-шаралардың екінші жылға аяқ басқанына қарамастан аймағымызда аталмыш сала бойынша атқарылған жұмыстар ақсап жатыр. Әкімшіліктерге келіп түскен мыңға жуық өтініштің тең жартысынан астамы кері қайтарылған. Мамыр айында өткізілген үкімет отырысында Қарағанды облысында өтініштерді кері қайтару пайызы республикалық көрсеткіштен де асып түскені айтылды. Соңғы 5 ай ішінде бірде бір мүлікті заңдастырмаған аудандар мен қалалар да бар екен. Әкімшілікте өткен әңгіменің әлқиссасы мүлікті заңдастырудан басталды. Күні бүгінге дейін 13 миллиардтан асатын мүлікті заңдастыруға 937 өтініш келіп түскен. Әкімдік жанынан құрылған комиссия соның 400-ін ғана қанағаттандырып, құжаттар қатарының толық болмауынан 530-ын кері қайтаруға мәжбүр болған. Бүгінгі таңда 53 тұрғын үй құны 693 миллион теңгенің 6 миллиард теңге болатын 392 нысан заңдастырылды. Заңдастыру шарасында белсенділік танытқан қалалық Қарағанды 211 нысан, Жезқазған 51 нысан, Теміртауда 42. Ал Қаражал және Приозерск қалалары мен Ақтоғай, Қарқаралы шет аудандарында жыл басынан беріп бірде бір мүлік заңдастырылмаған. Экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернаевскаяның баяндамасынан кейін Алтайда айтарлықтай іс тындырмаған басшыларды әкім сынға алды. Оңайлықпен құтылмайтындарын білген аудан және қала жетекшілері тікелей байланысты аймақ басшысы қойған сауалға қал қадірлерінше жауап беріп, іске білек сыбана кірісетін боламыз деп уәде берді. Ал мүлікті жария ету жұмыстарының төмен деңгейде орындалу себептерінің бірі халыққа заң талаптарын, мүлікті жария етуге қажетті құжаттарды қалай толтыру тәртібін жан-жақты түсіндіру шараларының дұрыс жүргізілмеуіне деді облыс әкімі. Алда осы бағыттағы жұмыстарды ширатуды аймақ басшысы әр аудан қала әкімдеріне жүктеді.
Экономика және қаржы басқармасының басшылығы мүлікті заңдастыру бойынша мониторинг жүргізуді жалғастырсын. Егер де аталмыш сала бойынша ақсап жатқан тұстар болса, бірден маған айтыңыз, біз шара қолданатын боламыз. Ал қала және аудан әкімдеріне мүлікті заңдастыру бойынша түсіндіру ақпарат жұмыстарын жалғастыруды тапсырамын. Айта кету керек, кері қайтарылған 530 өтініштің 28-і қайта қаралуға жіберілді, ал 118-і қолданыстағы заңға сәйкес қайта қарастырылуға жатпайды. Меруерт Паукеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Корей елінен келген медицина саласының мамандары қаламыздағы Шапағат балалар үйінің тәрбиеленушілерімен кездесті. Қонақтар бүлдіршіндерге арнайы денсаулық сақтау сабақтарын жүргізді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Мамандандырылған Шапағат балалар үйіндегі Тегу қаласының дәрігерлерімен кездесуде денсаулық пен тазалық тақырыптары қозғалды. Әдетте бойда қорқыныш ұялататын халаттылармен жүздесу бұл жолы ерекше көңілдірек. Қатысушылардың барлығы алып жасанды ауыз қуысын арнайы щеткамен жуудың тәсілдерін көрсетіп, ойнау арқылы үйренді. Аурудың барлығы тазалыққа көңіл бөлмеуден келіп шығады. Әсіресе балаларға мұны түсіндіру қиынға соғады. Оларға бәрі түсінікті болу үшін бүгінгі шарамызды ойын түрінде өткіздік. Сонымен қоса тісті дұрыс тазалаудың әдістерін көрсеттік. Организмді, денені дұрыс қалыптастыруға арналған жаттығулармен де бөлістік. 31 жылдық тарихы бар балалар үйінде бүгінде 5 жасқа дейінгі 105 бүлдіршін тәрбие алуда. Қарағанды іскер әйелдер кеңесінің қолдауымен өткен кездесу 2 сағатқа созылды. Я думаю, то, что эта информация очень полезна. Дәрігерлер әр балаға жеке-жеке көңіл бөлуде, әрине, бұл өз кезегінде көбірек нәтиже береді. Ертеңгі ұрпақтың дені сау болып өскені дұрыс. Бұл жолда осы кездесудің берері мол болды деп ойлаймын. Бұл жаңа технология мен емдеу және туризм саласының дамуына жол ашуға негізделген акцияның төңірегінде өткен шара. Жиын соңында балалар үйі тәрбиеленушілері шетелдік медбикелердің арнайы сыйлықтарына ие болды. Сымбат Санатқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталды. 3-ші және 5-ші маусым аралығында өткен науқанға облысымыздан 4475 оқушы қатысты. Жылдың маңызды емтиханын тапсырушылардың орташа ұпайы 81,9%-ді құрап отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,5 балға артық. Алтын белгіге үміткер болған 218 оқушының 122-сі. Үздік аттестатқа үміткер 97 оқушының тек 39-ы ғана өз білімдерін дәлелдеп шыққан. Тест тапсыру барысында оқушылар тарапынан ереже бұзушылық, сондай-ақ нәтижелердің нөлге теңестірілуі секілді жайттар орын алмаған. Ал ең жоғары 125 балды нөмірі 3-ші Қазақ түрік лицейінің түлегі Тілепберген Әбішев жинады. Облыс бойынша дарын мамандандырылған мектеп-интернатының оқушылары мен Жамбыл атындағы гимназия түлектері 114-те 7 және 111 балл жинап жоғары көрсеткішке қол жеткізді. Биыл бірінші рет шектік деңгейден өте алмағандар кешенді тестілеуді екінші рет тапсырып, жоғары оқу орындарына ақылы негізде қабылдана алады. Қайта кешенді тестілеуге қатысу үшін жоғары оқу орындарының қабылдау комиссияларына тамыз айының 1 мен 8 аралығында өтініш тапсыруға болады. Ал тестілеу тамыз айының 19 мен 24 күндері аралығында өткізіледі. Биылғы жылы бірыңғай ұлттық тестілеу бізде жақсы деңгейде өтті деп ойлаймыз. Осы ұлттық бірыңғай тестті өткізу ережелері сақталып, орындау ережелері сақталып, ешқандай бұзушылық болған жоқ. Биылғы жылы орташа балымыз 2,5 балға өсті, яғни 81,9 бал жинадық. Бүкіл балаларымыз әрбір район қалада да осындай өсу, балдың өсуі белгілі. Сондықтан осы балаларымыз, мұғалімдеріміз осы жылы жақсы жұмыс істеп, дайындықтары жақсы болды деп ойлаймыз.
Өзгеде жаңалықтар жөнінде, Қарағанды халқы да Ақтөбеде экстремизмнен құрбан болғандардың отбасыларына қайғырып көңіл айтады. Әрі бүгінгі қаралы күнді де аза тұтты. Аймағымызда этностар мен түрлі діни конфессиялар арасында татулық қалыптасқан. Біріккен кәсіподақтар орталығының облыстық филиалы аталмыш шара бойынша мекеме басшылары және мамандардың қатысуымен жиын өткізді. Жиын барысы да құрбан болғандарды еске алумен басталды. Онда еліміздегі тұрақтылық сақтау, экстремистік жағдайлардың алдын алу мәселелері талқыланды. Осынау шараларға мамандар ғана емес, барлық ел болып атсалысу қажет. Түрлі мекемелердегі кәсіподақ ұйымдары да еліміздегі тұрақтылық пен татулықтың қалыптасуына ықпал жасап келеді дейді Қарағанды облыстық кәсіподақтар орталығының төрайымы. Мы живем в стабильной стране. Біз тұрақтылық қалыптасқан мемлекетте тұрып жатырмыз. Болған оқыс оқиғаға алаңдап қынжыламыз. Біз халық болып, радикалды экстремизмге қарсы тұрып, оның алдын алу шараларын қарастыруға тиіспіз. Маусымның 9-ы кәсіподақтар күні. Кәсіподақ жұмыскерлер мен басшылық арасында кикілжіңді болдырмау, оны шешу мәселелерімен айналысады. Еңбеккерлер өздерінің қоғамға қажет екендігін сезінуі тиіс. Шара аясында Қараған судың жұмыскерлері және кәсіподақтың атқарған жұмыстары туралы фильм көрсетілді. Жиынға Нұр Отан партиясының өкілдері, ішкі саясат басқармасы мен басқа да мекемелердің басшылары мен мамандары қатысты. Қарағанды су мекемесінің ұжымының атынан Ақтөбе қаласында жазатайым қайтыс болған азаматтардың жан ұяларына ортақ қайғымызды білдіреміз. Бұндай лаңкестік шабуылдар біздің елде болмасын. Мамандардың айтуынша, бүгінде қаншама ел жасар Сирияға жиырауып кеткен. Ал осынау азаматтар өз еліне қызмет атқарса дұрыс болар еді. Барлық жағдай отбасында басталатындықтан ата-ана да өз баласының әрекеттерін бақылап отырған абзал. Еліміздің тұрақтылығы бәріміз үшін маңызды дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жүректен шыққан әнді дауыспен ғана емес, қолмен де жеткізуге болады. Қаламыздағы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған Меруерт ансамблі 16 жылдан бері жұмыс атқарады. Осы аралықта жеткен жетістіктері де аз емес. Жуырда өнерпаздар қалалық Дельфи ойындарының бас жүлдесінен шіледі. Әнмен сурет салып жатқан бұл әншілер керең мұлқау жандарға өнерді ұғындырушылар. Ансамбльдің әншісі 26 жасар Гүлдана Өтегенова бұл қалалық деңгейде өткен Дельфи ойындарында жеңімпаз атанып, облыстық кезеңге жолдама алды. Құлағы мен тілінің мүкісі бар жандарға музыканы жеткізу үшін алдымен әннің сөздерін жаттап, олардың тіліне аударып шығады. Одан кейін қимылдың ән темпіне дәл келуін жетекшілері бақылайды. Гүлдана әуен мен әуездің үйлесімділігін арттыруда біршама қиындық тудыратынын жасырмайды. Қасиетті Түркістанның тумасы, тағдыр сынына мойымаған қайсар қыз енді өз өнерін әлемге паш етсем деп армандайды. Мектеп кезінен бастап санасақ, репертуарымызда 30-ға жуық ән бар. Жақын арада үйренгендерім Роза Рымбаеваның «Алия», Алтынай Жүрабаеваның «Туған жер» әндері. Осы әндермен биылғы Дельфи ойындарына жеңіске жеттім. Жалпы әртүрлі жанрдағы әндерді орындай беремін. Бастысы өзіме ұнаса болды. Мүмкіндігі шектеулілер мәдениет үйінің іргесіндегі әншілер мен бишілерді тәрбиелеп жатқан Меруерт ансамблі 2000-ші жылы ашылған. Аптасына үш рет жиналатын өнерпаздар әр бас қосуда 1-2 сағат машықтанады. Онан артық уақыт ауырлық ететін көрінеді. Жеңіл әндерді үйренуге 2 апта, көп еңбекті талап ететін әндерді меңгеруге 1-2 ай уақыт кетеді. 13 жастан 40 жасқа дейінгі дыбыстық сөйлеу мен естуден мақұрым жандарды біріктіретін бұл орта мүшелері Дубай, Болгария, Түркия сынды елдерде де өнер көрсеткен. Ансамбль құрамында қазір 8 адам бар. Осы жұммен республикалық халықаралық фестивальдарда бас жүлдені еншілеп жүр. Бұл жандардың мүмкіндігі шектеулі болғандай, сөздік қоры да шектеулі. Мен өз жұмысым арқылы олардың сөздік қорын кеңейтіп, заман талабына сай ер жетулеріне үлес қосқым келеді. Ән арқылы сөзді де, әуенді де сезіндіруге болады. Оларға көмегі тиер тиіттей дүниені болсын, үйретіп жатқанымнан өзім ләззат аламын. Меруерт ансамблі орын тепкен мәдениет үйінің ерекшелігі қызметкерлердің барлығы қолдың қимылы арқылы бір-бірін ұғады. 22 жылда артқа тастаған орталық талай тілекті ұшырып, көпшіліктің қоғамда орын табуына мұрындық болған. Қатардағы адамдар сынды өмірге тәрбиелеу басты мұратымыз дейді мекеме әкімшілігі. Сымбат Санатқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Азаматтар үшін жүргізуші куәліктерін алу жұмысы енді жеңілдейді. Жеңіл көлік жүргізуге ниет танытқан кез келген азаматқа мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында жүргізуші куәлігі беріледі.
7 маусымнан бастап азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында қазақстандықтар автомектептерде оқымай жүргізуші куәліктерін ала алатын өзгерістер күшіне енді. Жаңа қағидалар А және Б санатындағы, сондай-ақ А1 және Б1 кіші санатындағы жүргізуші куәліктеріне таратылады. Алайда аталған норма кәсіби жүргізушілерге қолданылмайды. Үміткер жүргізуші куәлігін алғаш рет алған кезде екі емтихан тапсырады. Көлік құралына жүргізушіге үміткер 40 минут уақыт ішінде теориялық емтихан тапсырады және 32 сұраққа дұрыс жауап берген жағдайда тәжірибелік емтихан тапсыруға жіберіледі. Сынақ тапсыру кезінде үміткер белгілі бір маршрутпен өзара байланысты автодромда 12 сынақ жаттығуларын орындауға тиіс. Әрбір кандидаттың емтиханды 3 ретке дейін тапсыруға мүмкіндігі бар. Әрекеті 3 рет сәтсіз болған жағдайда кандидат соңғы емтихан өткізілген күннен бастап 6 айдан кейін келесі емтиханға жіберіледі. В рамках оптимизации предоставления государственных услуг. Жүргізуші куәлігін беру бойынша мемлекеттік қызмет көрсетуді оңтайландыру шеңберінде үміткерлер дербес әзірленген жағдайда тек мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында ғана емтихан тапсыратындығын атап өткен жөн. Дербес әзірленуге мүмкіндік беретін норма Ішкі істер министрлігін 2014 жылғы 2 желтоқсандағы нөмірі 862 бұйрығы бойынша енгізілді. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында тәжірибелік емтиханды қабылдау қажетті техникалық құралғылармен жабдықталған. Жиналған бал сомасы мен емтихан нәтижесі автоматты режимге анықтайтын автодромдарда жүзеге асырылады. Жаңа шыққан жеңілдіктерге жастар жағы қолдау білдіріп жатса, үлкендер жағы керісінше қарсылық танытуда. Аға буын өкілдері өз заманының қағидасын алға тартса, өскелең жастар уақыт үнемдейміз дейді. Аталмыш жайтқа байланысты қарағандылықтардың пікірін өздерінен сұрап білдік. Әрине, білетін болса асағатты олай. Адамға тиімді, бір жағынан ақша жағынан тиімді, еще уақыт жағынан да тиімді. Мен дұрыс деп ойлаймын, өйткені әрбір жаңағы біз ГАИ-ға барып аламыз ғой, оқып соны кішкене жеңілдеткен дұрыс деп ойлаймын, өйткені білетін адам тапсырған сайын ол өзінің яғни жеңілдікке қарай ұмтылып отырады. Мен де қолдаймын, сол оқып алатын болса әр машина осындай права сатып алатындар көп қой енді қазір. Бұл кезде жол апаты, мысалы жол ережесін бұзулар көбейді да, нақты өзі осылай өтіп алатын болса, ол кезде жол ережесін бұзулар азаяды. Шақсы деп ойлаймын негізі. Отрицательно. Қарсымын. Мен бұл норманы қолдамаймын. Себебі жүргізуші куәлігін сатып алатындар көбейіп кетті. Салдарынан жол апаттары да көбеюде. Бұл дұрыс емес қой, ондай жерлерде жемқорлық көбейді. Қазір көшеде көлік тізгіндеп жүрген жастардың көбісі солай сатып алғандар. Ал ондай адамдардан не қайыр, не үміт күтуге болады? Рөлде отырғанда бәрін білетіндей болады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Адам өмірінің соңына дейін хирург мамандарына бармауы мүмкін. Алайда шыр етіп дүние есігін ашқан сәттен педиатр дәрігерінің орны бөлек. Дәрісте өмірінің алғашқы апталарында өмір бойғы денсаулық жағдайын қалыптастыру үшін білікті көмек көрсету неонатология мамандарының басты мақсаты. Гүлнар Ғалиева осы салада дәрігер болып 30 жылдан аса уақыт еңбек етіп келеді. Гүлнар Қайпанқызы педиатр болу бала күнгі арманым дейді. Ол 1986 жылы Қарағанды мемлекеттік медицина университетін тәмамдаған. Еңбек жолын Қостанай қалалық перзентханасында бастаған. 1999 жылдан бері облыстық перинаталды орталықта неонатолог дәрігер болып қызмет атқарады. Соңғы 5 жылдан бері аталмыш сала бойынша директордың орынбасары. Біздің басты мақсатымыз 29 апталық шарананың денсау болып өмір сүруіне барлық жағдайды жасау дейді білікті маман. Біздің орталыққа төмен жағдайдағы ана мен бала келіп түседі. Олар апта немесе 10 күн емес 2 айға жуық біздің бақылауымызда болады. Әр бір қаралушы біздің жақынымыздай болып кетеді. Біз қаралушыларымызды бөліп жармаймыз, барлығына тең қараймыз. Қазіргі таңда Жезқазған, Балқаш, Теміртау қалаларында неонатология мамандары жетіспейді. Тынымсыз еңбек пен жұмыстың ауырлығы, жауапкершіліктің үлкендігі аталмыш сала мамандарының тапшылығына себеп дейді маман. Моя функция заключается в том, менің негізгі міндетім бар білгенімді жастарға үйрету, оларды білікті маман етіп шығару деп білемін. Жас ұрпақпен бірге жаңа жас білікті мамандар болу керек. Неонатология мамандарына бұл ретте үлкен күш түседі. Себебі жас буынның дені сау болуы біздің жұмысымызбен тікелей байланысты.
Перинаталды орталықта 2015 жылдан бері халықаралық шала туылған балалар күнін атап өтеді. Шараның өтуіне қаралушы балалардың ата-аналары ұйытқы болған. Асыл Қайырғызы, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.